Сәлеметсіздер ма, құрметті көрермен қауым. Бүгін сіздер біздің домбыра сазы Айдармен беріліп отырған хабарымызды көріп тамашалап отырсыздар. Осы хабарымызға біз Алматы мемлекеттік консерваториясының доцент міндетін атқарушы ұстаз әрі күйші Біләл Алпанұлы Ысқақовты шақырып отырмыз. Бүгінгі әңгімеміз осы шертпе күй төңірегінде болмақ. Оған бір себеп: жақында Шымкент облысының Созақ өңірінде белгілі халық композиторы күйші Сүгір Әлиұлының 110 жылдық торқалы тойы тойланып өтті. Сондықтан да бәке ендігі әңгімені осы шертпе күй төңірегінде өрбітіп, өзіңіз Сүгірдің күйлерінен орындап берсеңіз. Сүгір мынау Қаратау өңірінің атақты халық композиторы. Ол біздің мынау классик халық композиторларымыз Құрманғазы, Дәулеткерей, Дина сияқты үлкен ірі тұлғалардың қатарына қосылған үлкен дарын иесі. Сүгірдің сонау Атыраудан Алтайға дейін күйлері халқымызға кең тараған себебі шығармалары өте құнды, өзінің жеке бір арнасы бар, үлкен салалы күй дәстүрі. Енді мен бүгін мынау Сүгірдің үлкен мерекелі тойында бір екі күйін орындап берейін. Қазір Сүгірдің халыққа кең тараған күйлерінің бірі Бес жорғаны орындап берейін. Жұп болсын бәке, тағы бір күйлер орында жіберіңіз. Осы Сүгірдің негізгі күйлерінің әр әңгімесі бар, әр бір күйінің, әр бір тарихы бар әр күйлерінің. Сондықтан да бір
бір әңгімесі бар, бір күйді орында өзіңіз айтып берсеңіз. Жарайды. Түкің жас кезінде олар бірде түкің айтуына қарағанда Төлеген Мамбековтың бірде бір атпен келе жатып домбырасы бар қолында үлкен бір әсем көшке кезіген. Көштің салтанатына онда күймеде отырған қыздарға әсемдікке қызығып сол жерде түкен бірден бір күй шығарыпты. Бұл халық арасына бұл күй жолаушының жолдығы аңғыр деп тараған. Бұған жаңағы екінші бір несі жаңағы көштегі қыздарда күй қосып үлкен бір халыққа кең тарап кеткен күйлер. Енді сүгірдің жолаушының жолдығы аңғыр деген күй. Көрермен қауым, Бәкең тек қана осы сүгір күйлерін орындаушы ғана емес, ол көптеген халық композиторларының күйлерін шебер орындаушы. Және Бәке, сіз осы Төлеген Мамбековтың тікелей шәкірті ретінде танып біліп жүрміз кейін кезде. Сіз осы Төлегеннің бірнеше күйлерінде шебер орындайсыз ғой. Енді осы күйлерді орындап берсеңіз. Төлеген Мамбеков халыққа Төкеңнің таламалы. Мынау халық композиторларының соңғы тұяғындай болып келе жатқан біздің үлкен күйшіміз. Төкен қазір сүгірдің деңгейіне көтерілді десек те болады. Сүгірдің күйлерін алып кеп халыққа таратқанда Төлеген Мамбеков. Негізінен енді сүгірдің күйлерін дамытып одан ары жетілдіріп қана қоймай, өз жанында осы сүгірдің мәнерінде күй шығарған үлкен композитор да болды. 30-дан астам күйі бар. Енді мен Төкеңнің мынау 69-шы жылы малшыларға үлкен қатал қыс болып, жұт болып, үлкен қиыншылық болғанын білеміз. Сол кезде Төкең малшылар арасында
өз өнерімен өнер көрсетіп жүрген екен. Осы бір қиын жылға арнап өзі қос жүрекке түсіріп сол қиындықты Мешін атты күй шығарған. Енді соны тыңдайық.
құрметті көрермен, өздеріңіз байқап отырсыздар, жалпы жүйрік шапқан сайын арқасынан тер шығып қызат түседі дейді ғой. Сол сияқты осы жерде де мен сізді тоқтатпай ақ қояйын. Тағы да бір осының артынан тағы бір күймен жалға жіберіңіз. Тап. Жарайды. Мен Төлеген Момбековтен шектейін тағы. Төкеңнің артынан ерген біздерге, домбырыстаған бүкіл шәкірттерге, күйшілерге арнаған бір күй бар. Ол інілеріме деп аталады. Сол онда тыңдайық. Көрермен қауым, өздеріңіз байқап отырсыздар, Бәкең Төлегеннің күйлерін айына қатесіз сүгірдің өзі болмаса да көзінде қылып жеткізіп тартып отыр. Бұл Бәкеңнің өзінің шығарма осы орындаушылық шеберлігіндегі бір ерекшелік. Қандай да болмасын халық композиторының күйі болмасын, Бәкең өзінің сол шыққан күйінде дәл жеткізіп сондай қып тартып береді. Ал енді Бәке, осы жерде бір сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Осы сүгір мұрасының жалпы шәкірттерге, студенттерге үйретілуі қалай? Өзіңіз мысалы, мына өнер ордасы үлкен Алматы мемлекеттік Құрманғазы консерваториясында көп жыл, осы бірнеше жылдан бері сабақ беріп жүрсіз. Қалай үйретіп жатырсыз? Осы республика көлемінде айта кетсеңіз. Орынды сұрақ. Сүгір мұрасы мынау арнаулы музыка оқу орындарында
мысалы біздің консерваторияның домбыра кафедрасында, тағы көптеген Қазақстанның музыкалық училищелерінде арнайы бағдарлама мен тұрақты оқытылып жатыр. Мына Құрманғазы, Дәулеткерей сияқты оларда арнаулы бағдарлама кіргізілген. Шүгір күйлері соңғы кезде нотаға түсіріліп, жинақ болып дайындалып жатыр. Ол да үлкен жетістіктер. Иә, мінекей өзіңіз студияға кітабыңызды алып келіпсіз. Осы кітапты Айтқали Жайымов, Сәрсенбай Бөкітов, Біләл Ысқақов деген музыка мамандары бірлесіп шығарыпсыздар. Міне, көрермендерге де көрсетіп отырайын. Осы кітаптың ішіне бірталай күйді өзіңіз енгізіпсіз. Өзіңіздің орындауыңызда. Сүгірдің Тәттімбет. Міне, Сүгірдің күйі де бар бұнда. Міне, Бесжорға деген күйін өз қолтаңбасымен Төлеген орындауында түсірген екен Сүгірдің. Міне, көріп отырмыз. Ал енді құрметті көрермен қауым, біздің хабарымыз болса өзінің мәресіне жетіп қалды. Аяқталуға аз қалды. Енді бәке, осы хабарымыздың аяғына қарай өзіңіз бір күймен жалға жіберіңіз тағы да. Енді мына хабар Сүгірге арналғандықтан Сүгірдің тағы бір күйін орындап берейін. Ол Сүгірдің Телқоңыр атты күйі. Енді біз сізге осы хабарымызды көріп отырған теле көрермендердің атынан қызығы да қиындығы да мол осы өнер жолында үлкен жетістік, жұлдызыңыз жана берсін деп тілек білдіреміз. Құрметті көрермен қауым, біздің хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.